Оңғол мен парасат майданы. Қазақ әдебиетінің классикалық үлгідегі осы шығармаларын парақтамаған оқырман сирек. Себебі көркем сөзбен өрілген өрілі туындылардан қуат алғысы келетін кез келген жан Төлен Әбдіктің кітаптарын қолға алуға асығып тұрады. Өйткені қазақ әдебиетіндегі философиялық проза жанрын қалыптастырған қаламгерді оқу әр қайсымызға қызық еді. Төленнің ойы айтайын дегені, әттеген айы көп шығармасы ол біз үшеуі. Сол кезде бұның тақырыбы да, шығарманың болмысы да, шығармадағы проблема да, шығармадағы ащы шындық та, актерлық орындаулықты да бір ерекше бөліктеу болды. Шындық жазуыны ой шаруа білсе келдің айтып отқаным ғой. Ол үшін таланттың сыртында үлкен азаматтық позиция, батылдық керек, шыншылдық керек, тазалық керек. Батырдық ол бір ерекше мінездеді емес, адамның тазалығына туындайды. Таза адамдар батылы болады. Әр бір образ жаңа мұраттан бастасам ба деп отырмын. Мұраттың образы осы Төленнің өзінің мінезіне келетін сияқты. Шыншыл. Мынау жауынның тамшысындай мөлдір. Хрусталдың тазасындай тазалық. Ол әнші, ол күйші, ол күйтертқанда біздің профессионал күйшілеріміз ауызын ашып, көзін жұмып отырады. Кішкентай кезімде оқыдым, «Тозақ оттары жымыңдайды» деген. Оны бір шетелдік жазушы жазды екен деп ойладым. Сондай әлемдік деңгейдегі жазушының бар екенін көріп, шын мәнінде сүйсіндік. Арқаның кең төсінде ата мен әке қамқорлығын көріп, ананың аялы алақанында өскен қаламгердің ойы мен қиялы да аса еркін еді. Ешкімге жалтақтап көрмеген, біреудің қисынсыз пікіріне ермеген бала мектепте жүргендік сабағына жауапты, жазуы да сауатты болып қалыптасты. Сол жазуға деген жауапкершіліктің зор екені әлі күнге дейін Төлен Әбдіктің әр сөйлемінен сезіледі. Мектепте жақсы оқыдым. Мектепте оқып жүрген кезде әкемнің мінезі қызығы. Мен 5-ші класты оқиым. Енді 4-5 жақсы оқыдым енді. Содан ол кезде қорытынды қабырлайтын. Бір мезгілде менің фамилиямды айтып, осындай өзі қатарды алды, кластың алды, жақсы оқиды деп сүйтіп атырады. Бір мезгілде әкем кішкене қипалақтап бірде айтқысы келіп, ана кісі, не бірдеңе дейсіз ба деп орнында тұрып, сонда айтқан, шырағым біздің тұқымға тіл мен көзі үйреді, сол жақсы деме орташа диссертация деп алады деп сүйейді. 20 жасында Райхан деп аталатын алғашқы әңгімесін жазғанда, жас жазушының уақыт өте келе үлкен қоғам қайраткеріне, Қазақтың қабырғалы қаламгеріне айналатынын, Еңбек елді мекеніндегі жерлестері де, айналасындағы ет жақындары да сезбепеді. Алайда өжет ұлдың жан дүниесінің сонау түкпірінде бір беймәлім бола күш болқынып жатқан болатын. Мына тұрған кісі Әбдік, менің әкем. Бұл кісі енді тура айтқан кезде мен атам секілді ғой енді. Бірақ мен кішкентайымнан бауырына басып алған. Мен осы кісінің баласы болып өстім. Өте намысқой болдым. Менің туған әкем мына Салық.
ол кездерде салық деген сөз айтылып қалса, ол енді үшінші жаһандық соғыс басталады онда. Солай болды. Өте қызған шағады беді әкем. Салықты көке деймін, Рәзия апа деймін. Салық көкем менде, менің кішкене былай интеллигент болуға ұмтылуыма, оқуға ұмтылуыма себепші болған. Шамасы өзінің бойында да бір аздаған бір тщеславие болған, оқысам деген. Оқыған еді, қалқоздың бір сәті болған. Ал апам сауат жоқ болатын, бірақ әңгімені жақсы айтатын. Сол менің бойымда көптеген кейбір жазушылық бірдеген дұрысы апамдан келген өзі деп ойлаймын. Өйткен себебі көптеген менің жазып жүрген заттарымда осы апамның несі орны ерекше, өйткен себебі әңгімені өте беріліп айтатын. Бойларына кең даланың мәрттігі тоңған сол ата мен әке, ана қанымен дарыған қасиет Төлен Әбдікті алға қарай жетелей берді. Өзі де оқуға бейім, білуге құштар жігіт дүниеге керемет шығармалар әкелді кейін. Ол кісі бірден әдебиетке араласып кеткен жоқ. Ол баста өлең жазды. Жастайынан күреспен шұғылданды. Қазақтың қара домбырасына ықылас алды. Күреске деген қызығушылығы бекер емес сияқты. Өйткені өне бойында әлі күнге дейін ақиқат жолында тер төгуге, өтірік сөйлеу мен жалған жазумен күресуге деген бейімділігі аңғарылып тұрады. Өзі мен театрға жақында болдым. 59 жылы оқу атсалмай қалдым, бірінші жылы әлгі стаж деген болды өзде. Екі жылы стаж болмаса, түсу қиын, қанша жақсы тапсырсам да. Бізді телевизияға жіберді. Мен әлі оқымаймын. Сонда Сәлем естемесіме деген үлкен бір режиссер әйел бар. Қазір бар жоғын білмеймін, бірақ өте профессионал адам еді. Сол таңдап бізді емтихан алып, анау үлкен бір топ адамның ішінен бір 3-4 адамды қабылдады. Сол ішінде мен де бармын. Содан спектакль қойды. Спектакльге кәдімгі енді мені главный герой қалды. Содан кейін Сәбира Майханова, содан кейін бір Сәжіде Ахметова деген әнші болды сол кезде. Сол тағы бір екі адам, сол бір 5-6 адам негізгінесі. Сонымен кәдімгідей дайындалып, неге ол кезде қазіргідей емес, запись жоқ, бірден тікелей экранға шығады. Төлен Әбдік алғашқы қадамын театрдан бастады. Алайда арасында оқуына да дайындалуды ұмытқан жоқ. Өйткені елден жырақтап Алматыға келгендегі негізгі мақсаты жоғары оқу орнына құжат тапсыру еді. Оған да еш қиындықсыз түсті. Кейін театрды белгілі себептермен тастап кетті. Бірақ киелі сахнаға араға бірталай жыл салып әртіс емес, драматург ретінде қайта оралды. Ең бастысы осы еді. Ол өзінің алға қойған мақсаттарынан ешқашан бас тартқан жоқ. Ізгілік деген өте нәзік дүниені қастерледі. Кез келген жағдайда тазалыққа бейім болуды жөн санады. Өмірде не атанаға, не дос-жаранға, көңілдегі жақсылығыңды жасай алмай, бүкіл уақытыңды өткізіп алу қандай өкінішті. Әке деп аталатын осы повестте адами қарым-қатынасты, өмірдің көлеңкесіз шынайы штрихтарын байқайсыз. Әл үстінде жатқан әкеге құстай ұшып барған перзент тағдырдың қилы кезеңдерін кинокартинадағыдай ап-анық етіп көз алдыңызға әкеледі. Өзіңде бір сәт жақындарыңнан жырақта жүргеніңе, көп көңіл бөлмейтініңе қамығасың. Оңаша отырып, түрлі ойларға шомасың. Әкесінің өзі қызық адам болатын. Ауылға оғызды жалының журналының бас редакторының орынбасары, мен завод делінің, проза бөлімінің. Төлен 30-ға шыққан, ой демалысқа шыққан, ауылда жүрген. Әлде жігіттер іздеп үйіне барады, Төлен бар ма деп, қонаққа шақырып кетеді анда-мында. Төлен жоқ,
Сөйтсе анау жігіттер сұрайды ғой, не екен белгісіз, әйтеуір жалын журналы кешігіп жатыр, шықпай жатыр десе, Төлен отшықты жоқ, жалын қалай шығады дейді ғой. Міне әкеші баласына деген зор махаббаты ғой енді. Баяғы ескіші оғымнан қарайтын. Осындай адамдарды мен сағынамын қазір. Шынайы ғұмырында колхоз басқарған Төлен ағаның өз әкесі Салықта өз кезеңінде талай опасыздықты көріп баққан екен. 49-шы жылы жазықсыз жалалы болып қамауға алынады. 1953 жылы ақталып келеді. Дулат Исабеков жастайынан жолдас болған құрдасының әкесін де талай көрген. Қазір міне өзі серуендеп келе жатқан бақта әке туралы, жалпы өмір туралы кезінде қаламдас достарымен талай сырласқан. Қарап тұрсам, сол кезде көп қадараппыз, көп оқыппыз, және көп жазыппыз. Бізде қазір ондай жоқ. Қалай уақыт таптық білмеймін. Соның бәріне, және кітаптарды көп оқу, таласып оқу, тармасып оқу деген бізде көп болды. Ауылдан келдік. Оғыз иностран литература дегенді осында кеп естідік. Гюде Мапассан деген жазушы бар екен, осында кеп естідік. Сол оқу жас жазушының шеберлігін, тәжірибесін одан әрі шыңдай берді. Төлен Салықұлы қанша қызметте жүрсе де, арасында жазуына ден қойса да, бір сәтке де оқуды тастаған жоқ. Қазақтың көркем дүниелерінде әлем әдебиеті мен түрлі зерттеу кітаптарына да қатты қызықты. Кітап жинау деген бізге бір ауру болды осы біздің ұрпағымызға, біздің заманымызда. Осы кітаптары жиналып тұрған шаңырақтың ұйытқысы болып отырған жан туралы айтпай айналып өту мүмкін емес. Төлен Әбдіктің «Әке» деп аталатын повесінде менің ойымша негізі отбасының қызығы әйел дейтін жолдар кезігеді. 50 жылдан аса уақыт кірпияз жазушының жан жары болып, ыстығына күйіп, суығына тоңып жүрген Күлән апамыздың да орны ерекше. Жас Төлен оқуға құжат тапсырып жүрген кезінде осы сұлу қызға көз түседі. Бұлай жалпы таныстық, содан 64-ші жылы біз Жамбылға практикаға бардық мектепке. Сіздік сол мектепте кітапқана шығып істеп жүр мен әкісі. Содан бері мінекей 53 жыл өтті, Құдайға шүкір. Олар қазір жастық шақтарын ерекше сезіммен еске алады. Бастарынан талай қиын кезеңдерде өткен. Ең алғаш Алматыға келген жылдары кісі босағасын паналап жүрген сәттер естен қалай шыға қойсын. Алайда қазір қиындықтың бәрін бірге жеңіп шықты. Қатар жүріп, қыз өсірді. Екі азаматты тәрбиеледі. Оқытты, жетілдірді. Немере сүйді. Астананың тұрғындары атанса да, кейде Алматыны да сағынады. Жастық шақ өткен мекен қашан да ыстық қой. Алматы рахат еді қой. Алматы тұр өзіміздің ауыл сияқты, көшелер кең, көшелеріне сарғырап арық дегенің ағып жататын тап-таза су деген мөп-мөлдір болатын осы тұра Алматының. Апорт жинауға жіберіп, тауға барамыз. Апорттың енді тәуір кішкене сенімді адамдар деп жіберетін болу керек бізді. Осы саусақтарыңды батырмаңдар, бүйтіп қана алыңдар деп барлығын үйретіп, сүйтуге болмайды, бүйтуге болмайды деп. Сол жақта апорт жинаймыз, сонда 2 килограммнан рұқсат береді алуға. 2 килограмм алмаң дегенің 3-4 алма. Мынандай үлкен үйге алып келемін. Олар бір алманы бірнеше адам жабылып бітіре алмайды. Иісі деген жарықтықтың қандай болатынды. Біздер енді әдебиеттегі жас буын болды. Осы жаңағы айтып отқан Дулат, Бексұлтан, Дүйсенбек, Қажығали, бәріміз қатар оқыдық, қатар жүрдік, жазушылар одағында жұмыс істедік, қаламгер деген бір бәле болды. Соның ішінде ой, өзіміз қызықтап жүрдік қой. Балаларымыздың бәледей сол іштегі берелмағаш секілсіміз.
бала тәрбиесі деген бұл өте маңызды нәрсе. Өте маңызды нәрсе. Мен өзімнің кемшілігім деп білемін ол жағдан. Алайда Төлен әбді ұрпақтары әке атына сызат түсірген жоқ. Өздері шығармашылық жолды таңдады. Дәл әкелері сияқты сол таңдаған мамандықтарына деген адалдықтан айнымады. Қолға алған шаруаларын шашау шығармай істеуге дағдыланды. Бұл да әлбетте қанға сіңген қасиет. Бірі телеарнаның майталман маманына айналса, бірі қазақ фильмдерінің төңірегінде тер төгіп жүр. Ұрпақты соншалықты бір әлсіз қолына іштей келмейтін деп айта алмаймын. Жастар қазір жан-жақты өсіп келе жатыр. Мысалы, мен елден келгенде қазақ тілді басқа ештеңе білмейтін едім. Келгеннен кейін жарайды деді, орысша үйрендік, орысша кітап оқыдық, айттық, бүйттік, сол екі тілме қалдық. Менің балам Дархан екі тілге бірдей. Оның сыртында ағылшынша біледі. Бала әкеден артық болу керек, бір табы болса да. Енді Дарханның баласы бар. Дарханның баласы қазір Австрияда оқиды. Ол төрт тілді біледі. Қазақша, орысша, ағылшынша, немісше біледі. Енді осылай болу керек. Өмір осылай болу керек. Олай болмаса дамымайды өмір. Жазушының жеке өмірінен шығармашылығына қарай ойыссаңыз, түрлі пікірге тап боласыз. Мәселен, Төлен әбдік әдебиет пен өнер ұрпақты тәрбиелеудің ең басты тетіктерінің бірі екеніне сенімді. Әдебиет адам жүрегін жұмсартады. Жақсы көруге итермелейді деген пікірде. Өйткені экономикалық әлеуеті жоғары халықтың рухани деңгейі де биік болғанда ғана ол халық дамыған мемлекетке айналмақ. Төленің де бүкіл шығармалары анау баяғы оң қолдан бастаған шығарма, оң қолдың өзі жоқты таң қалдырып, әлім күшін таң қалдырып, классикалық деңгейдегі шығарма. Одан кейін «Тозақ оттары жымыңдайды» деген повесі, одан кейін ғана «Күзгі жапырақтары», одан кейінгі әкесі, ең соң үлкен белестердің бір «Парасат майданы», одан кейінгі «Құмыр мен тұғыр». Бұл енді теңдесі жоқ қазақ әдебиетіндегі шығармалардың бірі. Төленнің өзінің оқушысы бар. Бәріміздің оқушымыз бар. Төленнің өзінің оқушысы бар айырмашылығы. Оған дайындалып келген оқушыны оқу керек. Көп адам ой, мынау тым пәлсапа қуып кетті ғой, мұндан да әрекет жоқ қой деп біраз ортасына келгесін кітапты жаба салды. Өйткені ол оқушының оған дайындығы жоқ, менталитеті жоқ, өзінің рухани базасы төмен деген сөз. Төленің шығармалары өзі ерекше. Әсіресе «Тұғыр мен ғұмыры» бұл менің өзімді де біраз тебірентіп тастады. Қайтадан оқып. Бірде бір деталь артығы жоқ. Өмірде екі бағытта жазам. Біріншісі таза реалистік бағыт. Менің «Өлара» деген романым, әке, тағы басқа повестердің бәрі негізгі реалистік, елде болған оқиғалар. Бірақ екінші жағы мені өмірдің философиясы қызықтырады. Өмірдің тереңінде көп мағына жатыр. Оған кішкене үңілу керек. Ол үшін соған сай ситуацияларды табу керек. Жаңағы менің философиялық бағытта жазған заттарымды толық қабылдай алмады менің әріптестерімнің өзі. Мен өзім бұл бағыттан таймайтын шығармын деп ойлаймын енді. Құдай қанша өмір береді өзі біледі. Ойда жүрген тағы бір екі затым бар. Соны аяқтасам, енді осы жұртты көбейтетін «Өлара» романы. «Өлара» романы қайда, қанша жыл болды жазылғанда. Екінші кітабын жазып жатырмын. Бірақ мен өмірге мән беретін, сән беретін біздің өзіміздің жеке бақытымыз екенін, бізге сырттан ешқандай сәуле келмейтінін, тіршілікке, маңайға сәуле төгіп, жылу шашатын адамдардың өздері екенін кейінірек түсіндім. Өзімнің ішкі жан дүнием әдемі сәулелер шығара бастап еді. Мені қоршаған орта, бүкіл қауым,
орта, тіршілік құлпырып сала берді. Төлен ағаның кез келген кейіпкерін алатын болсақ, сол таза, бір абай толық адам деп айтатын, мұнай кемел кісіліктің бір көрінісі сияқты. Төлен ағаның шығармаларын бәрлігін егер жинақтасақ, оның меніңше басты мына ерекшелігі осы арылу, адамды арылуға шақыру. Оқи отырып, сіз арыласыз, пенделіктен арыласыз, тазалыққа, шынайылыққа, кемел кісілікке ұмтылуға тырысасыз. Қарбалас мемлекеттік қызметте жүріп, терең шығармалар жаза білуі, бұл бізге үлкен тағылым болуы тиіс. Мысалға, Тозақ оттары жымыңдайды шығармасын жазу үшін ол кісі сол үндістердің өмірін 2 жыл зерттепті. Ондағы балықтар, ондағы өсімдіктер, үндістердің өмірі, үндістердің аңыз әпсанасы, тайпалар, мысалға Араку тайпасы және басқа да олардың салт-дәстүрі, олардың бақсылары, міне осыны әрбір деталін, мына тұрмыс тіршілігіндегі әрбір қалтарысын терең зерттеген. Бұл бізге жалпы жазуға деген жауапкершіліктің керемет бір үлгісін көрсетеді. Осындай шым-шытырық ойлардың арасында болған жазушы лауазымды қызметтердің де талай рет бел ортасында жүрді. Орталық комитетте де жұмыс істеді. Қазақфильм киностудиясының бас редакторы, Қазақстан жазушылар одағының екінші хатшысы қызметтерін де абыроймен атқарды. Еліміз егемендік алған жылдары елбасының көмекшісі, президент аппаратында ішкі саясат бөлімі меңгерушісінің орынбасары болып еңбек етті. Алайда жазуды ешқашан есінен шығарған жоқ. Жалпы жазушының негізгі міндеті өмірге адамгершілік тұрғысынан қарау. Өйткені әдебиет ең алдымен адамның бойындағы адамгершілік сананы қалыптастырады. Адамның жанын тазартады. Одан кейін жалпы адамзаттық құндылықтар бар емес пе? Ізгілік, мейірімділік, тазалық, ар, ұят деген секілді. Бұл құндылықтар барлық халықта да осы бірдей қабылданады. Осы құндылықтардың төңірегінде әдебиет адамдарды топтастырады, басын біріктіреді. Қаламгердің ең бір басты міндеті ол шындықты айту. Ал шындықты айту енді соншалықты оңай зат емес. Шындықты айту адамзат тарихында бар кезде де проблема болған. Өйткені шындықты айтсаң бір күн алмайсың. Менің ойымда сол анау қиын заманда өзінің арына, жанына нұсқан келтіріп алған заманның қаталдығынан барлық интеллигенция белгілі бір дәрежеде өзінің атын былғап алған сондай заманда шын бас иетін бір ғана азаматтар бар, олар алаштың азаматтары. Алаштың азаматтары өзінің неге атылған жақсы білген, ел үшін күрескен. Қоғам қайраткері бүгінгі уақытта көп талқыға түсетін мемлекеттік тілдің жайында әрдайым ой елегінен өткізіп отырады. Әр қазақты толғандыратын бұл жайттың да саналы адамның мазасын қашыратын тұстары барын да жасыра алмайсың. Алайда Төлен Әбдік алдағы уақытта ана тілдің абырой биігіне көтерілетініне сенімді. Бірақ дәл осылай бола береді деп мен ойламаймын. Мемлекеттік тіл қалпына келеді. Тәуелсіздік алғаннан кейін ол тәуелсіздікке ғана байланысты болады өзі. Және бұндай біз бастан кешкен оқиғаны бастан кешкен талай елдер бар. Оларда да осындай қиындықтар болған. Мысалы Финляндияда өздерінің тілдерін мемлекеттілікке қылу ой болған жоқ. Шведтердің тілімен араласып жатты бәрі де тегіс. Ондай заттар болады. Мен кейде мемлекеттік тілге байланысты әртүрлі дискуссиялар болып жатады.
Сонда мен айтам, әлгі орыстарға бір-екі жерде, бұл мемлекеттік тілді үйрену ең бір сіздер үшін, қазақ емес. Үйткен себебі, мемлекеттік тіл 10 жылдан кейін бе, 20 жылдан кейін біз тұрғына қонады. Үйткені тарихтың доғалағын ешкім кері айналдыра алмайды, қонады. Қиындықтар болды мүмкін басын. Сол кезде ол мемлекеттік тілсіз ешкім карьера жасай алмайтын болады. Біз енді кейде анау үш тұғырлы тілдегілерге қарсы шығып жатады. Мен түсінемін бәріне де тегіс. Бірақ кейіп көптеген адамдар ағылшын тілінен жалпы жай безіну секілді. Ағылшын тілін үйрену керек деген сөз. Ол ағылшын тілін білсең, сенің мүмкіндігің кеңейеді. Қаламгердің қатарластары мен жас буын кейде қайран қалады. Өйткені тынымсыз еңбек ету үшін үлкен қажыр қайрат керек ақ. Қол қусырып отыра алмайтын Төлен аға бос уақытында бильярд ойнауды әдетке айналдырған. Тастаяқтың талқанын шығармаса да бір адамдай қабілеті жеткілікті. Сананы сергітіп, аптасына бір немесе 10 күнде бір осында соғатыны бар. Біз анау кәдімгідей серьезді ойнаған кез үш партиядан кейін үш шаршай бастаймыз. Терлеп, бірақ приятным серьезді. Мұтасың көп заттарды, тынығасың. Көп нәрсені ұмыту, тынығу бар шығар. Бірақ бильярд алаңында жүріпті, Төлен әбдік ойындағы қарсыласы мен әдебиет, қоғам төңірегінде біраз дүниені талқылайды. Төлен ағаларының бүгінгі ұрпақтың үйренетіні оның оқуға деген ынтасын үйрену керек бірінші. Енді ел дөсті, ауыл дөсті, ол мінезі тағы да қалмайды. Жалпы шын жалғызы өз ауылда туылу керек. Ауылдың шаңы, ауылдың аурасы, ауылдың табиғаты, ауылдың тұнып тұрған халықтық, ұлттық мінезі ол жалғызының сүйегіне таланың шаңымен, ананың сүтімен бірге ену керек. Сол кейін бар оқу білім қосылады. Адамның бойындағы қасиеттер көп қой. Біреу ән шығара алады, біреу күй шығарады, біреу үлкен ғалым бола алады. Бірақ сол қасиеттердің ішіндегі ең тектісі де ең жоғарысы адамгершілік қасиет. Адамгершілік қасиетпен жаңағы мамандықтың қабілетін екеуі қосылып атса, онда шын мәнінде үлкен тұлғалар қалыптасады. Рухани әлемде екі бағыт бар. Бірі пенделік мүдде, екіншісі биік парасат пен ізгілік құдіреті. Пенделік мүдде негізінен тобырға жақын, ал биік парасат сирек тұлғалардың еншісі. Біз қазір пенделікті қоғамдық дәрежеде ашық насихаттауға кірістік. Тобырдан жеңілгенге ұқсаймыз. Біз үшеу едік пьесасы. Осы қойылымдағы Райымбек Сейтіметов, Танымбек Пірімжанов пен Роза Әшербекованың тамаша триосы әлі күнге дейін театр өнерін қадір тұтатын көрерменнің көкейінде. Сол шығармадағы автордың ой еркіндігі, қоғамға айтпағы да режиссерлар мен әртістерді тамсантты. Өйткені пьесаның тақырыбы бүкіл болмысы мен ащы шындығы, әрі актерлардың шеберлігі осы туындыны бірден биікке самғата жөнелді. Бұл бірнеше мемлекеттің тіліне аударылып, өзге мемлекеттерде де сахналанған дүние. Ал өзіміздің Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрының ғимаратында қойылған сол сүбелі туындының дайындық барысын киелі өнерге 60 жыл қызмет етіп келе жатқан халық әртісі Роза Әшірбекова да күні кешегідей естен шығармаған. Мынау отырған көрерменнің шыбынның даусы естілетіндей. Ұйып тыңдайтын. Өйткені сол жерде сол осы үш бейненің кейіпкердің образдары сол залда отырады. Сонда ақтарылатымыз сол спектакльді ойнағанда. Ақтарылғанда енді бірімізді біріміз жеп қоятындай,
сахнада ойнайтынбыз. Сонда мынау Шекспирдің темпераменті, Гамлеттің темпераменті сол спектакльде болды десіп, ешбір артықтығы жоқ. Төлен деген енді ол спектакльді біз де көріп қаламыз кейде, бірақ көрінбей өзі көреді екен. Соны бір айтып қалды. Сондай сағынып сіздерді көргім келіп кетті. Жұмыстан қайтам деп, ертерек қайтам деп сөйтіп, ол кезде 7:30-ды басталады. Сонда дейді, анау менің залдың артында отырып, рақаттанып қарап отырып деп сөйледі. Сонда сіздердің ойындарыңызға деп сөйледі. Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театры осы уақытқа дейін дүниежүзілік классиканы да, батыс классикасында сахналады, тамады классикасында қойды. Алайда қазақ классикасының шоқтығы биік тұрды. Солардың арасында әлбетте Төлен Әбдік те бар еді. Ол кісінің обаста «Ардагер» деген атаумен қойылған пьесасы қазір көрермен сағынып баратын үлкен сахналық туындыға айналған. Атауы «Ұлы» мен «Ұры» болып өзгертілді. Ұры! Міне мұндай ашық тартыс деген, мұндай сахнада анау көрермен дегеніңіз сілті дейтіні отырады. Көзіні жасалып, көкірегі шерменде көңілі ақырып отырады. Бұл ән драматургтың ойының сондығы, проблема қойуында. Мұндай проблема көтерген драматург, ол қандай драматург? Ол үлкен драматург. Сонда мен Төленді үлкен драматург. Үлкен жазушы деп танитын адамын. Және бұның бір ешкімді қайталанбайтын стилі, но адам жанына тура инедей қадалып отырады. Нервіңді қалғып отырсың, қоят жібереді, шақ еткізіп. Сонымен жазушы енді оған қаншама уақыт керек, қайрат керек, жігер керек. Драматург егер өзінің позициясында, өзінің алдына қойған мақсатында, өзінің шыншыл уағызында көрерменге үлкен ой тастай алмаса, көрерменді жүрегіне «Аттығынай» деген бір дүниелерді тастамаса драматург емес. Ондай рөлдерге мен көп түспеген адаммын. Рас, сонда өзі оңға дейін сол «Қодар», «Есен» сияқты, мынау енді әлеуметтік бір ашынып айтатын бір толыққанды профессор, оқыған азаматтардың енді рөлдері әрине ол қиындау нәрсе болып келеді. Енді ол жерде біз ойлаймыз, осы профессорлар, оқыған адамдардың бәрі тікейіп қалғандар, жүріс тұрысы басқалай бір нәрселер жасайды деп. Жоқ, сәмден онды емес екен. Өйткен шын профессор, шын доктор адамдар нағыз әлгі қара жұмысшылар олады ғой, дәл сондай боп білетін сияқты да. Бірінші премьер кезінде мен онша жақпаған болуым керек, ойыннан шығалмаған болуым керек. Ол енді өте қиын нәрсе болды. Әсіресе бірінші акті өзіме көп сынмен қарайтын адаммын. Сол себепті мен қазір ойлаймын, көп адамдар айтты осы тұра, журналистер келіп айтты шындығында. Біреулер айтты, о, шіркін сосындап қалды ғой, қандай жақсы спектакль, Дулат ағаның үлкен сөздері айтты, міне бәрі куә, жақсы не кепті деп. Енді қанша Дулат ағалар енді ол кісілер өтірік айтпай тура айтатын адамдар ғой енді. Сендер бізге үлгі бола алдыңдар ма, рухани? Ей, соқыр, көрмеген адамға бәрі де жаман. Бізді көрген сенде, деді зря, зря, ты сказал, зря, ты не прав, папа, не прав. Бізді көрмеген сенде, сендерді көрдік, сендермен өстік, сендерді үлгі алдық. Да? Кезінде шашал десе бас алу арқылы мансап жинап, абырой жинадыңыздар, өстіңіздер, өндіңіздер, ну молодцы! Молодцы, флаг вам в руку, понимаешь?
сол кездің сойылын соқтыңдар. Ал қазір сол заманды барлықтарын жамандап жүрсіңдер. Мәселе принципте, өмірлік принципте. Сол кезде біресе жамандайсың, біресе жақтайсың. Қай сөзің сенікі болады? Ну, определись, пожалуйста, папа. Төлен Әбдік әр шығармасының өне бойына барынша үңілетін жан. Әр сөйлемемес ау, әр сөзіне жауапкершілікпен қарайды. Әңгімелері әлемнің бірнеше тіліне аударылып, еңбегі еленіп, еліміздің мемлекеттік сыйлығында еленді. Бұл көп жылдарғы еңбектің өтеуі. Ол азамат қазір де жазуын бір сәтке тоқтатқан жоқ. Өзі әргімнің жазу процесі әртүрлі болады. Менің бір жаман жерім бір зат жазып атып, екінші бір зат идея келіп, соны алаңдап, оны да жазып, сол не істеріп білмей жүрдің кездерім болады. Мен қазір өнерінің романының жалғасын жазып жатырмын. Бірақ сол екортада басқа бір повесті идеясы келіп, әйел тағдыры. Біздің заманымыздағы әйел тағдыры деген үлкен нәрсе ғой енді сол. Арасында өмірде болған оқиғалар да бар. Ойдан арылатын жерлер де бар. Соны кірісіп кеттім. Оның сыртында бір пьесаның идеясы келіп, бомжыларға байланысты. Оны да бастап қойдым. Халқыменен бірге жасап, халқыменен бірге қуанышында көрген, ренішінде көрген тәуелсіздіктің ең туар алдындағы арпалыстың ішінде жүрген елінің егемендігін мұрат тұтқан драматургтар олар жазушылар. Төлен ағаның түнімен қаламын ұстап қағазға телміретіні бар. Классик атанған жазушының оқырманына әлі де берері аз емес. Әңгіме барысында философиялық бағыттағы туынды күтуіміз қажет екенін де аңғартты. Демек, тағатсыздана күту керек. Ол түнді жазатын себебімізді баяғы жас кезімізде жұмыс істедік, семинар оқыдық. Күнді жұмыс істейсің, кешке келесің, кешке келіп шай ішпейтін бүткенше сағат 9-10 болады. Одан кейін отырасың, отырғаннан кейін ол сразу бірден келе қоймайды. Сөйтіп 10-11-12-лерде келеді, жазу қол жүре бастайды. Қимайсың да бір 2-3 күн шейін отырып қаласың. Содан әйтеуір таңертең ерте тұрып жұмысқа кетесің. Осы қалыптастым білді. Осылай. Сонымен тек ойлардың бәрі түнде келеді. Күнде жаза алмаймын. Жалпы күнде жазу керек. Көптеген жазушылардың көбісі сол күнде жазған жазса, күнде жазған өте жақсы организмге бәрі деп айтады. Бірақ сол менің қолымнан келмес жаңа. Төлен ағаның дүниелері, Төлен ағаның баяғы жазған повесі әңгімелері, өзі бір анау сайын Мұратбеков ағамыз сияқты бір өзі бір жақсы бір толқындар ойынды бұл кісілер. Көп психологический бір үлкен психологиялық дүниедегі жасып кеткен дүниелер бар. Солардың бәрі шықса екен деп ойлаймын. Солардың бірі осы сахнаға келсе екен деп ойлаймын. Төлен Әбдік әрдайым ой үстінде. Жазған және жазылатын дүниелерін де қайта қарап, өз-өзіне есеп беріп, санасып отыратын кездері бар. Кейде жалғыз өзімен сырласатын сәттері көп. Ол кезде әрине бала күннен келе жатқан серігі жанына демеу. Жарық дүние деген. Өзімнің бір жеті күйім бар. Оның күйлерінде де мұң бар. Мұң емес ау, сағыныш пен аңсауға көбірек келетін сияқты. Балалық шақты ата-ананы, жастық дәуренді сағыну.
күй арқылы кәдімгі тұнып тұрған бір дархан даланың жұпарын сезінесің. Танысы кең жүйріктің желісін байқайсың. Төлен Әбдіктің шығармаларындағы кейіпкерлерін де кезіктіріп қалуың ғажап емес. Бұл қазақ қаламгерінің біз аңғарған бір сәттік бейнесі ғана. Осылайша қазақ драматургының, қоғам қайраткерінің, ақиқат ақбереннің алаш жұртына бергеннен беретіні көбірек екенін түйсінесің. Сен бәгі болғаннан кейін мен сынбадым. Бәрде мұны сен үшін кіріптарлығымда, жалынғанымда, жалбарынғанымда. Басқа біреу кінәласа да, сенің кінәлауға мені қақым жоқ. Өткені мен сені өсірдім ғой. Мен сені өсірдім ғой. Менің айта алмағанымды енді сен айт, бала.